армысыз құрметті отандастар. 2-ші желтоқсан 2023 жыл сағат астана уақыты 14:10 жазылып отқан бейне. Мінекей қазір хабар жетіп жатыр. Маңғыстау облысында, Ақтау қаласында бірнеше аудандарда қаланың электр қуаты жоқ. Ыстық су, салқын су жоқ. Және де жылу шамалы болып тұр. Сөйтіп прокурор шығып Ақтау қаласын ескерту жасап жатыр. Сол себептен наразы халық шығып көшен жауып тастады дейді. Біз сол қылмыс жасаған үшін халықты 5 адамды неге абақтыға қамадық дейді. Сондықтан ескертеміз дейді. Тағы да осылай заң бұзатын болсаңдар, біз әкімшілік кодексіне сәйкес сіздерді жауапкершілікке тартамыз дейді. Оның сыртында Маңғыстау облысы Қарақияқ ауданында осылай халық наразылыққа шығып жол жауып тастаған. Оларға қарсы оларды қамадық дейді, оларға қарсы қылмыстық іс қозғадық дейді. Жауапкершілікке тартамыз дейді. Сөйтіп ескертеміз дейді. Ешқандай наразылық танытпаңдар, үнсіз отырыңдар. Свет жоқ, ыстық су жоқ, салқын су жоқ, жылу жоқ болса да тыныш отырыңдар, құл сияқты. Құрметті отандастар, мен тағы да айтамын, мынау елдегі ахуал, бұл қылмыстық сыбайласқан қылмыстық топ басқарып жатқан. Мынау прокурор, прокурор емес, полиция, полиция емес, сот, сот емес. Бұлардың барлығы сыбайласқан қылмыстық топтың мүшелері, барлығы заңды бұзып жатыр. Мынау елді басқарып жатқан ұрылар Тоқаев, Қошанов, Карин, бұлардың бір жұмыс жасап жатқан 90% Путиннің қалтасына қазақтың байлығын тонап кіргізіп, 10% өз қалтасына салып жатыр. Болды. Ештемемен басқа не айтып жатқан жоқ. Неге кеше ғана мынау 30 қараша күні елді дүрліктірген хабар 13 адам жанып өлді жаңағы хостел дейді. Ақпарат шықты. 120 хостелді былтыр өздері бұйрық беріп, жаңағы Тоқаев, жаңағы Қошанов бұйрық беріп, тек Алматының өзінде 120 хостелді студенттерді кіргізді. Себебі мектептерде жаңағы айтқандай 100 мың адам оқитын мектепке 5 мың балан кіргіздірді. Ал мынау студенттерді хостелға тұрғызғаны, бұлар жатақхана салған жоқ 30 жылда, мектеп салған жоқ. Бірыңғай тонау. Оның сыртында былтыр есіңізде 30-шы қараша күні ТЭЦ жарылды жаңағы Кейбастузда. Сонда ақпарат тағы да тарады. Еліміздің мынау ТЭЦ дейді жылу өндіретін өндірістер 80%-ы 90%-ға дейін тозған бәрі. 30 жылда біреуіне де көк тиын ақша және жұмсаған жоқ. Мен былтыр айттым. Бұл енді тоқтамайды. Биыл мынау 2023 жылы қысты күні бұл не болады, коллапс болады, бұл масқара болады деген сөз. Міне басталып жатыр. Сондықтан бұлардың жаңағы айтқандарын ескертерін ешқандай назар аудармаңдар. Мен тек қана Ақтау емес, мен бүкіл қазақстандықты шақырамын, алаңдарға шығыңдар. Алаңдарға шығып бүкіл көшелерді жабыңдар, тоқтатыңдар. Ешқандай митинг емес. Митингіміз көшелер тоқтатып паралич жасату керек бүкіл Қазақстан бойынша. Сөйтіп бүкіл халықты тұрғызып революция жасап билікті қолға алу керек. Мен осыған шақырамын. Керек жоқ күтіп 16 желтоқсан митинг өткізейік, бітейік, сөйтейік. Міне көтерілді ма батыста қазақта? Қолдау көрсетіп бүкіл Қазақстан бойынша көшелердің ортасында тұрып машинаны тоқтатып тастау керек. Сөйтіп бұл акция не үшін керек? Бүкіл халықты оятуымыз керек. Бүкіл халықтарды көшелерге шығару керек те, билікті қолға алып, революция жасату керек те, билікті қолға алу керек. Басқа бізде ешқандай амал қалмады. Басқа бізге жол бермейтір бұлар. Мына өзгеріс жасайтындай. Неге қысқа бейне таратындар максимально бүкіл Қазақстан бойынша, бүкіл Қазақстан көшелерге шығып, мысалы олар айтып жатыр, қорқып кетті, көшелерге шықпаңдар, жол жаппаңдар дейді. Көшелерге шығып, жолды жауу керек те, бүкіл халықты алаңдарға шығарып, мына сұмыралардың көзін құрту керек. Революция жасауымыз керек. Мен осыған шақырамын. Жаса қазақ, еркін қазақ.